お母さんがそばになったこれが何やばいかなって思わんかねえでもね、そう怖くなしああ、怖くないああ、苦しんげったなああ、もう大変な先生が入ってもらってお姉さん。Балалар. Ашаршылық кезінде тіпті жаны қысылған аналар балаларына сорпа пісіріп жатырмын деп қазанға құр суды қайнатқан. Қандай аянышты. Осы жағдай бейбіт заманда орын алғанына өкінішті. Қолдан жасалған аштық қаншама жанның өмірін қиды. Ағай, сабақ бітті негізі. А, солай ма? Балалар, ендеше қайдек. Ал балалар, сабақ бітті. Келесі сабаққа ашаршылықтың генетикалық деңгейдегі әсері атты тақырыбына эссе жазып келесіңдер. Келесі кездескенше, сау болыңдар. Қайырлы таң оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы 20-шы ғасырдың 30-шы жылдарындағы қазақ даласындағы ашаршылық. Шоқан, суретті бейнелеу сабағында салу керек. Сонда яқы суретті планшетке салады. Қазіргі кезде қағаз бен қарындашты пайдаланған кімді көрдің? Кешіріңіз ұстаз, бірақ маған суретті қағазда салған ұнайды. Оның планшет алуға ақшасы да жоқ. Еще говорят, у них пластиковый пакеты дома используют. Өтірік айтпа. Ұстазым менің қағазды қайта өңдеп, оған суретті саламын. Сонда салған суреттеріңді сақтап қоймайсың ба? Жоқ. Салған суреттерім өзіме ұнамай қалады. Сонымен оқушылар, біз Шоханның жауапты адам екеніне көз жеткіздік. Ал енді сабаққа кірсек. Оқушылар, бұл аштық кезеңінің ашты көрінісі. Өкінішке орай, сол кезеңде көптеген ата-ана бауыр еті баласынан айырылып, қара жамылды. Балалар, кеттік. Жақынырақ көрейік. Есік қағуды білмейсіз бе? Негізі сынып барлық оқушыға ортақ. Ёғызу. Сіз өзіңізге қарасаңызшы. Аниматорсыз ба? Кім? Жай. Ештеңе. Шоқан! Осында кенсің ғой, сені бүткіл сынып іздеп жүр ғой. Шолпан, қарасаңшы, мен аниматорды кездестіріп қалдым. Кіммен сөйлесіп тұрсың? Сіз оны көрмей тұрсыз ба? Кімді? Шынымен бе? Шоқан? Не болып жатыр? Кіммен сөйлесіп тұрсың сен? Мәссаған.
қазір қай жыл? Жылқы жылы. Мүмкін емес. Есіміңіз кім? Айша? Ау, сен күші. Шоқан? Сен қалай ғайып? Сен қалай ғайып болдың? Айша, мен қазір келемін. Ұстазым айтсам. Мен күттім. Ұстаз, мен бір қызды көрдім, ол менімен сөйлесті. Қандай қыз? Бұрынғы заманның қызы. Кежейде болды. Ол мені көрді. Успокойся, қыздар саған қарамайды. Это заготовленная программа. Жоқ, ол шынайы. Ай, сен оны көрдің ғой. Шынын айтсам, мен сені тек өз-өзімен сөйлесіп тұрғандығаны көрдім. Қанеке, тынышталыңдар. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі сабаққа эссе жазып алып келесіңдер. Шоқан, тағы бір рет осындай қылық көрсетсең, жазып ой, тарих оқитын боласың. Сау болыңдар. Бірақ... Сабағым бітті. Жоқ, анашым, бәрі мұйымда тұрғында итапсырмасын орында болайын. Жақсы. Бұл жерде бір кәп бар. Айман, ашаршылық жайлы толығырақ білгім келеді. Сәлем, Шоқан. Таңдауын қызық екен. Онда бастайық. Бірақ алдымен шағын жарнама. Көмекшінің тегін түрін таңдағаның үшін. На капсула тамақтың орнына беріледі. Күніне 3 рет тамақтанудың қажеті не? Сондықтан сен өз уақытыңды сақта. Аш болсаң, қуаттан. Екіншісіміз адам қырылған. Ал Әлихан Бөкейхан орта есеппен шығара отырып, оны 932 мың деп көрсетеді. Арива! О, осы клипке қалай билеп еді. Ирина Қайратовна. Эх, шіркін ай, керемет кездер еді ғой. Қайырлы таң оқушылар, эссе жазып әкелдіңдер ме? Жарайсың, Шоқан. Мұнауың эссе ме әлді? Әшен суреттер ме? Ұстаз, ашаршылық пен ұжымдастырудан кейін біздің еліміз индустриалды түрде дами бастады. Сол бізге қажетпеді. Жаман емес. Балалар, Шоқанның қойған сұрағы өте орынды. Ешкім, ешқашан, ойға алған, ісін іске асыру үшін тұтас ел түгілі. Бір адамға зиян келтіруге құқы жоқ. Әр мемлекеттің құндылығы ол адами капиталы. Ашаршылық кейінгі 2-3 буынның психологиясына кері әсерін тигізгенін қазір бәрі біледі. Сондықтан өткен тарихымыздан біз сабақ ала тұрып, келешекте қайталамауға тырысуымыз керек. Рахмет, ұстаз. Сабақты ары қарай жалғастырып, сол жақта жығыра қала тұрсақ бола ма? Тарихқа деген қызығушылығыңды қолдаймын. Жақсы, мен сенімен қаламын. Ал балалар, сонымен кеттік пе? Бұл жерде ата-бабаларымыздың ізі қалған, өткен тарихымыздан сыр шерткен. Мына он жаққа қарасаңдар, қорғандар көрдіңдер ме? Әне, қараңдар. Бұл жердің барлығы ауыл болған кезінде. Үлкен ауыл. Сол жаққа қарасаңдар.
Шоқан! Айша! Сен енді келмейтін шығар деп ойладым. Осы уақытқа дейін қайда болдың? Мен де апта бойы сабақ болды. А, саған не алып келгенімді қара. Тамақ па? Рахмет саған. Сен келмегелі бір айдан асты. Дәмді кел. Жарасымен бұл шықтан келім бе? Қызық, демек екі жақтың уақыт айырмашылығы бар болғаны ғой, ә? Саған не болды? Жолға ертеректеу келгенін жоғып, анамды аман алып қалышым. Сені менен басқа ешкім көрмейді. Бірақ бігерге келгенім емес. Тым болмаса, сені құтқарам. Болашақта ғымыр қандай өзі? Онда тамақ көп пе? Иә, көп болғанда қандай. Келес келгенде мен саған қызық нәрсе алып келем. Бір айдай тамақты ойламайтын боласың. Рас па? Рахмет саған, Шоқан. Темен қорғаушы берсем болдың ғой. Сүрет салады екенсің ғой? Иә, ақырында үйреніп жүрмін. Онда мен суретімді салшы. Шыншан, қорғаным, жалғыз сен, ақыл жүрегім, тілегім. Шын менен мақ, ақыл үшін қорған болған барлығым, анық ұқсам жарлығым, туғызған, сол айтап жүргізген. Жақсы өлең екен. Қалай салғанымды қараңыз. Өте әдем екен. Сон шақты әдем екен білмеппін. Қай жер келіп қойсам. Өзімнен айтын суретті салдым ауа қырам. Кейін үйге барып түрлі түсті қылып шығар алып келемін, е? Атам келді. Тамақ көріп, қуаным қалатын болды. Енді қайта ғой, Шоқан. Анау жұлдызды көріп тұрсың ба? Сол менің жұлдызым. Сол жұлдыз мен сен сияқты қорғайды. Сен асыға күтетін болам қорғау үшін жүрсе. Рас, мені күтіңіз. Қайта қалам. Отам. Мұнау бүгін бізге азық бұл. Жұғатқан, уатқан, қуантқан, қуатқан да сол. Айман? Сәлем, Шоқан. Әлгі қалай еді? Жұғатқан, уатқан, қуантқан, құлатқан да сол деген өлем жолдары бар ғой. Соны қойшы. Қазір іздестіріп жатырмын. Күте тұр. Япырай деген әнді таптым. Япырай деймісің? Жоқ, ол емес. Сен айтқан сөздерге ұқсас ән табылмады. Жарайды, япырайды қоя бер. Thank you.
ашаршылық сенің ашшы айғағың. Аян болған аянышпен ай барың. Арыз айты кетті келер ұрпаққа. Ауыр жылда құрбан болған қаймағың. Қара ниет қай кезде де қан ұстар. Қайғы мұңы жігеріңді жан ұштар. Қадіріңді халқың бүгін айтады. Қапияда қаза тапқан арыстар. Жарайсың Шолпан. Өте тамаша өлең екен. Сонымен балалар, біз ашаршылық тақырыбын осымен аяқтаймыз. Бұл сабақта не оқытыңдар? Неге? Бізде әлі қордың сабақ бар ғой? Шоқан, тағы сөзімді бөлдім. Бірақ дұрыс айтасың. Бұл тақырып бойынша біздің тағы бір сабағымыз болу керек еді. Бір техникалық ақау шығып, оны инженерлер реттеп жатыр. Шоқан, кейінірек бұл тақырыпқа тағы оралымыз. Жоқ, сіз мен дұрыс түсінбедіңіз. Әдептен озба, Шоқан, отыр орныңа. Мен сізге қазір бәрін түсіндірем. Болғар енді. Балалар сабақ бітті. Қайтыңдар. Шоқан! Аймақтан дереу шығыңыз. Денсаулығыңызға қауіп төндірмеңіз. Аймақтан дереу шығыңыз. Денсаулығыңызға қауіп төндірмеңіз. Аймақтан дереу шығыңыз. Денсаулығыңызға қауіп төндірмеңіз. Қайда болды? Сені күттім ғой қорқаушы періштем. Енді көре алмаспын дебем. Сен қанша уақытқа болмадың? Бір жыл. Бүкіл ауыл қырылып қалды. Біз жан сақтап қалу үшін. Соңына дейін тұрмысын бақтық. Періштем келіп құтқарады деп сен. Бізің берген тәттіні. Барлығына таратты. Тіпті кебіреулер ай бойы соң талға жойады. Демек, тағдырдың жазуы. Сенің күнәң жоқ. Отақан, саған не болды? Шыда кішкене. Енді жүреміз қазір. Қайда бармақсыздар? Оңтүстікке қарай. Оңтүстікке қарай. Мынау, кішкене қарай қорапса, сені аман қалады. Сен бүгін аман қаласын, тез маған сен! Алла разы болсын. Сурет. Мұнда, менің салған суреттен. Суреттіңді сатып қалам. Құрылғыш беріштем. Енді бір сәт кешірсек. Кеш болар еді. Айтпақшы, салған суретінді көргем. Бірақ қайдан көргенімді есіме түсірмеген. Қара. Мынау әжең. Ал мынау әлгі айтқан портрет. Әжен оны көзін қарашағындай сақтап келген. Егер мен таңдаған енді түсіндім. Қорғаушы періште бәрімізге келе екен.